Армысыздар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен бомбонеркиді жасаймыз. Сіздердің көздеріңізше соңына дейін қарауды, лайк, комментарий басуды, жаңағы комментарий жазуды ұмытпаңыздар, қоңыраушаны басып қоюды. Мұнда мен қазір бірінші сериясын промежутокпен көрсетіп жатырмын, 59 секунд. Бірақ оны сіздер төменде видео тұр, ссылка қоямын астына, осы видеоның астына, сол ссылка арқылы өтсеңіздер болады, кіріп көріңіздер. Бірінші серияда менде клубничный шоколад, руби деп аталады. Сонымен жасап жатырмын. Полный сол процесстің бәрін сонда көрсеңіз болады. Темперировать ету әдісі екі жақта да бірдей, бірақ екі жақта да әртүрлі сөйленген. Поэтому менің акцентіме қарамай, менен пайдалы ақпарат іздеңіздер, достар. Мен мұнда уже полусфераға уже заттарым салып жатырмын. Сублимированный малина салам, клубника салам да, кептірілген. И миндаль салам. Миндальді кішкене сковородкада қыздырып барып салам. Достар, полусфераның барлық түрін обязательно спиртпен обработать ету керексіздер. Антисанитария біріншіден, екіншіден, ол сіздің шоколадыңыз жылтырап, әдемі, идеальны көріну үшін. Қаншалықты жақсы сүртесіз, соншалықты идеальны болады. Айғыз сүртсеңіз, айғыз болады. Сразу айтам, әдемілеп сүртіңіз, айғыз қылмай, сол кезінде болады. Мақтамен сүртсеңіз, жүні қалады. Салфеткамен сүртсеңіз, қағаздың нелері қалады. Поэтому только марлы, аптечный марлыны сатып алып, сонымен сүртесіздер. Жүндерін ішіне қаратып, жүн емес жағын әдемілеп жинақтап сүртіңіз. Өйткені онда да жаңа қырқылған кезінде маталары қалқылады, жіптері деп айтайын, жіптерін жинап алып, аккуратно ешқайда түсірмей, мына полусфераның ішінде қалқамасын, клиенттеріңізден еш болып жүрмесін. Или болмаса, сіздің мақсатыңыз білмеймін ғой, мен өзіңізде той болайын деп жатқан шығар, соған қарап жатқан шығарсыз. Поэтому бұны срок годности, шоколадның срок годности жарты жыл. Если осы немен жасасаңыздар, жарты жыл тұра береді срок годности. А если сіздер ішіне начинка салсаңыздар, начинка ол қысқартып тастайды. Бір айға дейін ақ шыдауға болады. Бір айға дейін срогі начинкамен. Кейбір начинкалар даже 4-5 күнге дейін. Поэтому дәл осы способпен жасап, сіз үйіңізге холодильникке бір жақсылап кептіріп алсаңыз, мені тыңдап кептіріп алсаңыз, бизнес жасауға болады. Бұл тұра береді. Коробкаға саласыз, осы менің көрсеткенім бойынша жақсылап дайындап қоясыз. Коробкасын да қазір соңына дейін қарасаңыз, соңына дейін тыңдасаңыз, мен барлығын айтамын. Сол үшін соңына дейін қараңыздар. Мына жақсылап сүртіп алып, осы заттарды саласыздар. Одан кейін барып, мына шоколадты құямыз. Шоколадты темперировать етудің 3 әдісі бар бізде. Ол водяной баняда темперировать етеміз. Ол дегеніміз 2 микроволновый печте темперировать етеміз. Свет жоқ болғаса, микроволновый печ, водяной баняда. Если прям бір крупный осындай бизнеспен айналысам десеңіз, онда температорный аппарат алсаңыз болады. Бірақ оны сіз магазин ашып, сауданыз жақсы жүріп жатса, сол кезінде алыңыз. Бет алды қазір ақшаңызды ұстап тұрады. Енді түсіндіре кетейін, водяной баняда қалай жұмыс істеу керек. Водяной баняда, сразу айтам, газдың үстінде шоколадты қоймайсыздар. Неге? Өйткені шоколад ол буменен неғып кетеді. Бу болған соң ол тамшы су тиеді. Поэтому газдың үстінде қайнап тұрған суға ешқандай шоколад қоймайсыздар. Обязательно чайнигіңізді қайнатып аласыз да,
столға, жанындағы столға бір нәрсеге қоясыздар, подносқа қоясыздар, чтобы асты бір жері күйіп қалмас үшін. Сөйтесіздер де сол екі ортада шоколадты дайындап аласыздар өздеріңізге. Қаншалықты қажет шоколад, сол шоколадты дайындап аласыздар өздеріңізге мөлшерін. Мысалға, сізге клубника жасау керек болса, клубникаға 10 клубника жасау керек болса, сіз 150 грамм саласыз, 200 грамм саласыз. 200 грамм салсаңыз, мысалға, артығы қалып қалады, оны өзіңіз жейсіз. 200 грамм шоколадтың 10% ол 20 грамм, 20 граммды сіз отдельно алып қоясыз. Ол 20 грамм просто жаңағы өзінің темперировать әдіс жасаудың несі, просто суыту үшін қажет болады сізге соңында. Поэтому ана шоколадты ерттім ғой, болды, жетеді деген сөз жоқ. Шоколады ол андай еркеді кішкене. Оны біз аймаламасақ, неғылмасақ, ол өзінің несін көрсетпейді. Поэтому шоколадты лопаткамен қозғап, жақсылап қозғап, ермеген жерлерін ерітіп, солай жасайсыздар. Водяной баняда жасаған кезінде осылай жасау керек. Обязательно отдельно подносты аласыз, сол подностың үстіне қоясыз. 180 грамм шоколадыңызды қойып қоясыз. Ериді шоколадыңыз. Ерігеннен кейін өзіңіз лопаткамен қозғап, жаңағы 20% құясыз. Мен мұнда коробканы сатып алдым. Бұл коробка заказбен алынады, только заказбен. Поэтому мынандай базарларда мен әлі көрген жоқпын. Может быть, сатып жатқан шығар. Бұл негізі только заказбен жасалынатын коробкалар. Тойбастарға специально жасалынған. Микроволновкада біз темперировать ету әдісі, ол поэтапно жүреді. Обязательно 10% алып қаласыз. Бірінші микроволновкаға 40 секунд қойып аласыз. Одан кейін жақсылап лопаткамен араластырасыз. Араластыру обязательно. 40 секунд қойды ғой деп, болды, қайтадан 30 секунд қоя салайын деген сөз жоқ. Обязательно асты жағы ысиды, үсті жағы ысымайды. Сол үшін сіздер араластырасыздар. Асты жағын жоғар жағына қарайды. Поэтому бірінші 40 секунд, потом 30 секунд, 30 секундтан кейін тағы араластырасыз. Потом болмаса 20 секунд көріңіз, 20 секундта жақсылап ериді. Сол кезінде сіз градусник сізде обязательно болу керек. Градусник сіз шоколад сіз білмей қаласыз. Шоколадтың жаңағы күйіп кетеді, градусникіңіз болмаса ысырап болады шоколадыңыз, поэтому градусник обязательно сатып алыңыз. Сол көрсетеді. Бірінші 40-45 деп тұрады, 40-45-ің арасы нормально. Потом ол төмен түседі. Төмен түсіру үшін сіз жаңағы 10%-ын алып саласыз, араластырасыз. 10%-ын алып араластырған кезінде соны ерітіп болам дегенше сізге нормально 29-30 градусқа дейін келіп қалады. Бірақ негізінде бұл колебауттарда упаковкасында, сыртында көбісінде жазылып тұрады. Сіз упаковкасымен алсаңыз, мен сияқты упаковкасымен алсаңыз, сыртында барлық қажет ақпараттар бар негізінде. Жаңа 45-ке көтересің, потом 30-ға түсіресің деген, оның бәрі негізінде жазылып тұр сол колебауттың сыртында. Бұны мен алған жоқпын. Поэтому бұл жерде коробкаға салып жатырық біз. Достар, лайк, комментарий жазуды, подписка жасауды ұмытпаймыз. Видеомыз соңына да жақындап қалыпты. Достар, соңына дейін жеткендеріңізге рахмет. Соңына дейін жеткеніңіз үшін мен сіздерге бонус ретінде какао масло туралы түсіндіре кетейін. Какао маслоны қосқанда сіздер обязательно
100 граммға 1-ақ грамм қосылады. 200 граммға 2-ақ грамм. 1000 граммға 10-ақ грамм қосылады. Сразу естеріңізде сақтап алыңыздар. Какао масло ол шоколадыңыз еріп кетпес үшін ғана қажет. Одан артық қосып дәмін шығарып жібермеңіздер. Мен мұнда шоколадқа какао масло қосқаным жоқ, так как әлі майдың аяғында жасалынған бұл тойбастар. Енді күн ысып жатыр, монтаж жасап сіздерге енді шығардым деген болмаса. Достар, сау саламатта болайық, аман болыңыздар, отбасыңыз аман болсын. Міне бантик жасап, әдемілеп оформление жасап, бирканы өздеріңіз жасасаңыздар жақсы болады, өйткені ол качество реклама. Астына өздеріңіздің рекламаларыңызды қойып қоясыздар. Ол кезінде клиент үндемей алады. Рекламаларыңызды көрсете. Достар, сау саламатта болайық, аман болыңыздар. Каналға подписка, лайк жасауды ұмытпаңыздар.